Ұшақ апатынан зардап шеккендердің 8-і ауыр халде жатыр. Бұл туралы денсаулық сақтау вице-министрі Қамалжан Надыров баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Оның сөзінше, қазіргі уақытта 49 адам ауруханада. Жарақат алғандардың 9-ы бала. Оның екеуіне операция жасалған, жағдайлары бір қалыпты. Сондай-ақ вице-министр экипаж құрамындағы адамдардың да жағдайын айтып өтті. Олардың біреуі қайтыс болған, біреуі жансақтау бөліміне жеткізілген. Айта кетейік, оқиға орнына жедел жәрдем апат болғаннан кейін 15 минуттан соң жеткен. Барлығы 77 жедел жәрдем бригадасы жұмылдырылған. Алматы қаласы мен Алматы облысындағы ауруханаларға жалпы жатқызылған адамдардың саны 49 болатын. 49 адамның екеуі 4-ші клиникалық ауруханада қалалық қайтыс болды. Бүгінгі таңда нақты 47 адам ауруханаларда емдерін алып жатыр. 10 ересек адамға, 2 балаларға бүгінде ота жасалды. Бұлар нәтижелі жасалды деп есептеледі.